Мен Нургүл Нуспанқызы Қазақстан азаматымын. Мына мен Қытай менен Қазақстан ортасындағы келісім шартқа түбегейлі қарсымын. Ертең бұл біздің жеке басымызға және біздің егемендігімізге қауіп төндіретін қитұрқы келісім шарт деп есептеймін. Бұда айтады, Қытайдың азаматы Қазақстанның азаматтығын алғаннан кейін 3 ай сайын өз арап жеке бас мәліметтерін беріп тұру керек дейді. Сонда біз азаматтықты алғаннан кейін де біздің жеке бас мәліметімізді Қытай жаққа беріп тұрады екен. Бұ да халықаралық заңға қайшы біздің жеке бас құқығымызға қол сұққандық болады. Одан кейін қос азаматтық дейді. Қос азаматтықта да бұл Қытай қолдан жасап отыр. Қытайдың өзінің заңында жазылған Жұңғу азаматы шетел азаматтығын алған күннен бастап, оның Қытайдағы азаматтығы өшіріледі деп. Одан кейін Қытайдың азаматы Қазақстаннан келіп азаматтығы алғысы келсе, Қытай жақ мына азаматтықты сен азаматтыққа қабылдайсың десе қабылдайды екен, қабылдамайсың десе қабылдамайды екен. Бұның барлығы қитұрқы бір жаққа қарай шешілген, Қытайдың ығына қарай шешілген заң деп есептеймін. Мен түбегейлі қарсымын. Мен халықаралық құқық қорғау ұйымдарынан және еуропарламенттерден осы келісімшарттың тоқтатылуын талап етемін.